Куля Лакрузын иығына жығып берген төрешілерге де наразылығын білдірді. Ключевой бой у нас был 60. Хрвоя қарсыласын негізі таза женген. Дегенмен төрешілер біздің боқшыны Хулия Крузға жығып берді. Біздің кейбір спортшыларымыз WSB додасында бірінші рет жұдырықтасты. Сондықтан Жандосқа да Бақытжанға да қиын болды. Алайда қанша ақтасақта өз жерінде жұдырықтасып жатыр. Намысқа тырысу керек. Бойларынан ешқандай жігер байқамадым. Жандостың мәнері кәсіпқой боксқа мүлдем келмейді екен. Оған 3 раундтық айқастың өзі де жетеді. Шамасы белгілі болып қалды. Ал Бақытжан негізі халықаралық ареналарда өнер көрсетіп әбден асылған боксшы ғой. Ұлттық құрама сапында өнер көрсетіп жүрді. Бірақ неліктен мұншалықты қауқарсыз болғанын түсіне алмадым. Жігерсіздік танытып, жеңісті оп-оңай бере салған ұят болды. Боксшыда мұндайды күтпеген едім, сенімді ақтай алмады. Өз пікірімен Астана президенті кәсіби спорт клубының президенті Бақтияр Артаев бөлісті. Шынды айтсам, екеуі де жас боксшы емес, екеуі де 28-ге келіп қалған. Өте тәжірибелі жігіттер, неге бұлай істегендерін, бірақ енді өкінішке орай, өзіміз жанкүйерлердің алдында жақсы өнер көрсетеміз деп қобалжып кетті ғой деймін. Сол жағынан ауып кетті, өйткені олар жақсы нәтиже көрсетті. Мен шынымды айтсам, Қожабековке толық сенімді болдым бүгінгі жекпе-жекті ұтатынына. Бірақ өкінішке орай көрдіңіздер қалай болғанын. Сондықтан жігіттерге сабырлық таныту керек еді және осы жерде өзіміздің жанкүйерлердің алдында жақсы жекпе-жек көрсетіп, елді қуанту керек еді. Жерлестеріміз биылғы маусымда бірінші рет жеңілістің ашы дәмін тәтті. 2014 жыл біздің былғары қолғап шеберлер үшін сәтті жыл болғай. Футбол дәрине жазда ойнаған ыңғайлы, ал қыс мезгілі хоккейшілер атой салатын кез. Айтпақшы, хоккейден Қазақстанның жастар құрамасы Ұлыбританияда өтіп жатқан әлем біріншілігінде бақ сынап жүр. Нәтижелерде жаман емес, жерлестеріміз айдын иелерімен бірқатар мықты командаларды тізерлетті. Ал бұл кезде Барыс құрлықтық хоккей лигасында өнер көрсетуде. Сондай-ақ ел біріншілігі де жалғасуда. Ұлыбританияда хоккейден жастар арасындағы әлем чемпионатын аттанған жерлестеріміз жарысты сәтті бастады. Алғашқы кездесуді Украинаға қарсы өткізген Қазақстан құрамасы 7-2 есебімен айқын жеңіске жетті. Бұл матчта Иван Кинстлер хет-трик жасаса, Сергей Старыгин мен Никита Михайлис дубль автор атанды. Отандастарымыз келесі ойынын ертең алаң қожайындары Британия құрамасымен өткізеді. Хоккейден Қазақстан чемпионатының кезекті тур ойындары өтті. Алматы командасын қабылдаған теміртаулық Арыстан 4-5 есебімен жеңіліс тапты. Ал Атыраудың Бейбарыс клубы хромтаулық Горняктан 4-3 есебімен буллит бойынша жеңілді. Жекпе-жек десе арқасы қозып, қаны қызатын халықпыз. Өйткені жекпе-жек өнері кең байтақ жерімізді ақ найзаның ұшымен, құрыш білектің күшімен, алмас қылыштың жүзімен қорғап қалған батыр бабаларымыздан қалған ақыреттің аманат. Осы ретте Қордай ауданында ел тәуелсіздігінің 22 жылдығы құрметіне ұлттық жекпе-жектен жастар мен ересектер арасында халықаралық турнир өтті. Жекпе-жекте өскелең ұрпақты өжеттікке, отан сүйгіштікке тәрбиелейтін төл өнерімізді қайта жаңғыртып дамыту баршамыздың қасиетті парызымыз екені даусыз. Осы бағытта атқарылған игі шаралардың бірі ән мен жырдың дүлдүлі жыр алыбы Жамбыл облысының Қордай ауданында ел тәуелсіздігінің 22 жылдығы құрметіне ұлттық жекпе-жектен жастар мен ересектер арасында өткізілген халықаралық турнир. Байрақты жарысқа жерлестерімізбен қатар көрші Қырғызстан мен Өзбекстаннан келген білекті де жүректі жігіттер қатысып, сұсты сегіз бұрышта өзара шебер ліктерін сынады. Турнирдің ашылу рәсімінде отандық кикбокстың алғашқы іргетасын қалаушы Алаш жұртының арлан жүректі азаматтарының бірі еліміздің жекпе-жек федерациясының президенті Сабыржан Махметов рухты көтеретін сөз сөйледі. Кейін қалың жанкүйер тағатсыздана күткені темір торлы сұсты сегіз бұрыштағы адуында қастар басталып кетті. Алғаш болып өз өнерлерін ортаға 17 жастағы жеткіншектер салды. Жеткіншектер сынында әсіресе талдықорғандық Ермек Айсаев пен алматылық Еркін Дәмен сынды жас дарындар қарсыластарын айқын жеңіп айрықша көзге түсті. Ересектер бәсекесінде алматылық Еділ клубының өкілі 44 жастағы Кәрі Қасқыры Берікқазы Бекішев өзбекстандық жас бөрі Айбек Омаровты қосымша раундта жойқын соққысымен нокаутқа жіберіп жанкүйерлердің қызу қошеметіне ие болды. Тартысты да қызықты өткен турнирде 85 және 90 келі салмақтағы жігіттердің супер жекпе-жектері түйіндеді. Бұл кездесулерде Қордай ауданының түлектері Игорь Северит пен Аманжол Турабаев өз қарсыластарын таза жеңіп, өз жерлестері алдында үлкен абырой мен қошеметке ие болды. Біздің мақсатымыз жекпе-жек дамыту, ата-бабамыздан келеатқан жекпе-жек өнерін ары қарата жалғастыру қазіргі тәсілмен. Соған біз спортшылар дайындаймыз, соған баптаймыз. Және де осы біз намысты да ержүрек жігіттеріміздің шыға беруіне, біз ауылда пайда болуына жігіттерді шыға беруіне біз
кәміз сенеміз. Сол үшін біз осы ауылдардан жүректі жігіттерді іздейміз, тәрбиелейміз. Турнир жеңімпаздары мен жүлдегерлері диплом, медаль, кубоктар мен қоса ақшалай сыйлықтармен де марапатталды. Алматыда волейболдан ұлттық лига ойындары басталды. Ал қарағандылық Шахтер клубы Еуро маусымын жеңіліспен аяқтады. Алматылық Қайрат футбол клубы атақты Бавариямен кездесу мүмкін. Өзге де жаңалықтарды келесі сюжеттен білесіздер. Алматыда волейболдан ұлттық лига ойындарының екінші кезеңі басталды. Біріншіліктің шымылдығын ашып, алғашқы күнгі бәсекеде қазіргі чемпион Жетісу мен турнир дебютанты өскемендік Шығыс Венетстрой кездесті. Қос қарсыласты бұл ойынға барынша дайындықпен келгені көрініп ақтырды. Екі команда да жеңімпазға бергісіз ойынмен кездесуді тамашалауға келген көрермендерді тәнтетті. Дегенмен өскемендіктер қанша тырысқанмен тәжірибелі жетісулық волейболшылар деңгейлерінің біршама жоғары екендіктерін байқатып, есеп 3-0 талдықорғандықтардың пайдасына. Бүгінгі ойында екі тарапта аянып қалмады. Тәжірибе мен жастық алаңда қалай айқасқанын көрдіңіздер. Өздеріңіз куә болғандай тәжірибенің арқасында жетісулықтар қазіргі чемпион екендіктерін әлі де дәлелдеумен келеді. Қарағандылық Шахтер үшін Еуропа лигасы аяқталды. Көмеков шәкірттері Еурододаның соңғы турында Маккаби клубынан жеңіліп қалды. Хайфа қаласында өрбіген кездесу 2-1 есебімен алаң қожайындарының пайдасына шешілді. Бірінші таймда жерлестеріміз басым болған, алғашқы таймның соңында Шахтер есепті ашты. Геворг Казарянға қарсы айып алаңында ойын ережесі бұзылып, төреші нүктеге нұсқады. Евгений Тарасовты алмастырған Каньяс пенальтиден есепті ашты. Маккаби ойыншылары Покатиловтың қақпасына 2-1 гол соқты. 70-ші минутта бұрыштамадан кейін Шаваль Голзан есепті теңестірсе, 10 минут өткен соң Шимон Абузахир Израильдік командаға жеңіс сыйлады. Көмеков шәкірттері Әл тобында 2 ұпаймен соңғы орында қалды. Бұл топтан Еуропа лигасының плей-офф кезеңіне голландиялық AZ Alkmaar клубы доп тебетін болады. Алматылық Қайрат командасы Бавариямен кездесуі мүмкін. Алматылық команда қаңтарда Біріккен араб әмірлігіне оқу жаттығу жиынын өткізуге барады. Осы уақытта Дубайға Бавария командасы да ат басын бұрады. Осы сәтті пайдаланып, қос клуб жолдастық кездесу өткізуі ғажап емес. Қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, Бавария биылғы чемпиондар лигасының жеңімпазы, ал Қайрат Қазақстан чемпионатының қола жүлдегері. Бүгінге осы спринт бағдарламасы аяқталды. Келесі аптада жүздескенше, сау саламатты болып, спортпен айналысыңыздар.